Мінеки Елена деген обой дүкеніне келдім. Айтады, мен түсінбеймін, я не разговариваю на казахском. Енді сонда қазақ тілдерге қызмет көрсетпейді, дискриминация Елена обойы болып жатыр. Қағаз деп сұраған, Россия десем жоқ дейді. Қалай сонда дискриминация болып жатырсы? Қазақстанда қазақ... Қазақша айтыңыз маған. Пожалуйста, я русский человек. А мен қазақ... Я казахский учился. Русский человек, Айнлайн. Айнлайн, мен сізге айтып отырмын. Сіз міндеттісіз. Сіз міндеттісіз. Қазақша қызмет көрсетуге заң бар. Ұқтыңыз ба? На вашем языке первый последний раз объясню. Есть закон о правах потребителей 2010 года, 24 статья, 12 пункт. Я имею право снимать на видеосъемку, а вы не имеете права. Маған бұғат қойға. Это первое. Второе. Та же 24 статья, первый пункт. Вы обязаны обслуживать на этом языке сначала, на языке этого государства, потом только на языке соседнего государства. Айнлайн, қазақша. Мінеки дискриминация. Елена обой, Павлодар. Бізде, мінеки қараңыздар. Маған орыс тілінде айтып отыр. Бізде Байханов деген қала әкімі, Сқақов облыс әкімі, мінеки қазақ тілін жолатпауда бізде. Елена обой, қарап қойыңыздар, бүкіл республика, қараңыздар. Қандай қазақ тілдерге дискриминация болып жатыр. Қазақ тілдерге қызмет көрсетілмей жатыр. Мінеки осындай масқара болып жатыр.